Баршаға сәлем! Бүгінгі хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. Музыкалық жас көрермен театры жаңа премьераға әзірленуде. Төреғали Төреәлі ел өңірлерін аралап концерт бермек. Мөлдір Әуелбекова желідегі оқырманын сотқа берді. Жуырда музыкалық жас көрермен театрында «Театр әлемі» атты концерттік қойылымның тұсауы кесіледі. Ерекше кеш барысында өнер ұжымындағы әртістердің барлығы жеке-жеке ортаға шығып өнерлерін паш етеді. Солардың бірі аталмыш театрдың актері, әрі режиссері Расул Усманов. Әдемі әнімен көрерменді ерекше күйге бөлеп тебірентпек. Айта кетек, Расул Усманов осыған дейінгі Дубайда өткен Димаштың концертінде өнер көрсеткен болатын. Енді жуырда өтетін театрдағы қойылымда камералық оркестрдің сүйемелдеуімен сахнаға шығады. Ашылғанына 2 жыл ғана толса да, музыкалық жас көрермен театрының ұжымы өнер сер қауымды елітіп үлгерді. 2020 жылы сахна шымылдығын түргендегі тұсаукесер қойылымы ұлы Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына арнап сахналанған Мұхтар Әуезовтің «Абай жолы» роман-эпопеясының негізінде жазылған «Абай Тоғжан» музыкалық драмасы болды. Бас қала тұрғындарының негізгі бөлігін жастар құрайтындықтан алда әлі театр көрермендері арта түсеріне сеніміміз мол. Ұлы дала баласы атымен танылған Төреғали Төреәлі еліміздің бір қатар қалаларын аралап жеке ән кешін бермек. Өнер иесінің гастрольдік сапары келі Түркістан шаһарынан бастау алып, 9 маусымда Семей өңірінде өз мәресіне жетеді. Атап айтар болсақ, Төреғали Тараз, Мерке, Жетісай, Сарыағаш, Қарағанды, Көкшетау, Қостанай, Талдықорған, Қызылорда, Теміртау, Екібастұз қалаларындағы тыңдармандарын қуантады. Айта кетейік, Төреғали мектеп қабырғасында бастауыш сыныпта оқып жүрген кезінде ақ оқушылар арасында ұйымдастырылған айтыстарға қатысып, кейіннен үлкен республикалық айтыстарда бағын сынады. Айтыстаға айналдырған 4 жыл ішінде 4 темір тұлпар мініп үлгерген өнер иесі, «Қызыл өрік», «Ауырмайды жүрек» сынды хит әндердің әуеніне салып айтысып, халықтың қошеметіне бөленді. Кішкентайынан өлеңге де, әнге де жақын болып өскендіктен болар, Төреғали кейінірек эстрадаға ойысты. Бала кезден бергі досы, айтыскер ақын Қайнар Алагөзовтің сөзіне жазылған сазгер Шамберген Сүлейменовтің «Іздеме» әнін орындап, әншілік өнер арқылы да бірден танылды. Желіде жағымсыз пікір жазатын хейтерлер Мөлдір Әуелбекованың ашуына тиді. Әнші бұл жолы жеке басына тіл тигізген Рита есімді Инстаграм қолданушысын заң жүзінде жазаламақ. Айтуынша келіншек Әуелбекованың екі рет тұрмыс құрғанын сөз етіп, әншінің көңіліне тиетін былапыт сөздер жазса керек. Әбден ашуға мінген Әуелбекова бұл жолы шыдамы таусылғаннан істі соңына дейін апаратынын жеткізді. «Сізді ресми түрде сотқа бергенім жайлы хабарлаймын. Әр сөзіңіз үшін жауап бересіз. Парақшаңызды өшіріп, атын ауыстырып, немесе маған шығып кешірім сұраудың қажеті жоқ. Бұл жолы соңына дейін апарамын. Шектен шықтыңыздар, шыдамның да шегі бар» деген Әуелбекованы өнердегі әріптестері жақтап шықты. Мәселен, әзілкеш Нұрболхан Шарапов: «Сұмдық, ақ ит кіріп, көк ит шығып жатыр ғой. Аллах сақтасын бұндай дұнолардан. Дұрыс, қолдаймын, соңына дейін бар. Басқаларға сабақ болады» деп Мөлдір әріптесіне қолдау танытуда. Алматы шаһарында танымал суретші Алпысбай Қазығұловтың «Көңіл көктемі 3» атты жеке көрмесі ашылды. Көрмеде қылқалам шеберінің көркемдік бітімі бөлек, бояуы әр алуан, 80-нен астам туындысы сурет сүйер қауымның назарына ұсынылды. Автордың балалық шағынан қалыптасқан таным түсінігі мен қоршаған орта туралы қиял көкжиегі көрініс тапқан «Менің балалық шағымның ауылы», «Белдесу», «Керуен», «Ойын» сынды туындылары көрме төрінен орын тепті.
құлпырған өңмен мазмұнға бай композициясы автордың өзіндік қолтаңбасын бірден даралайды. Жылына жүздеген картина жазатын талантты суретшінің өзі болса, адамның жұлдызын жағатын да, танытатын да ізденіс пен еңбек дейді. 45 жылда 8 мыңнан астам картина жаздым. Мына осы көрмеге 88 картинамын қойдым. Қазіргі шеберханамдағы 500 картинамның ішінен таңдап, осы ең жан таңдамаларын осы жерге қойдым. Енді соңғы кезде жазып жүрген картиналарымды көрермен көрсін деп, осында бүгін көрерменнің назарына ұсынып отырмын. Енді көрерменнің өзінің бағасын берер. Енді біз енді суретшілер халықтың алдында есеп беру неміз ғой, көрмеміз ғой. Сондықтан келіп көрулеріне болады. Майдың 31-не дейін болады осы көрме. Менің творчествам бір он шақты циклдан тұрады. Вот, бірінші ауыл май, балалшақтың ауылы деген цикл. Екінші степная баня деген, сосын Ұлы Жібек жолы деген, сосын аталарымыз деген цикл бар. Бейнелеу өнеріне мүлдем тосыннан келген Қазығұловтың өнерін үстем етіп, мерейін асырған табанды еңбегімен төгілген тері. Абай атындағы Қазақ педагогика институтының көркем сурет графика факультетіне аяқ асты оқуға түсіп, әрі оны үздік тәмәмдауы таңғаларлық дүние. Қазығұловтың ұлттық дүниелерге деген ынтызарлығы, жеке көзқарасы жаңаша ізденуіне септігін тигізді. Және де тарихи этнографиялық материалдар негізінде бағзы этникалық мәдениет пен ежелгі көшпенді мәдениетін сәйкестендіруде қазіргі уақытты сабақтастырып, жаңа үлгілер тапты. Ежелгі әлемнің бейнелеу өнерінде көрсетілген рухани мұраларын қазіргі шындықпен ұштастырып, жұмыр жерді өткен өмірдің жай ғана сағымы сияқтысында. Суретші Қазығұлов көне замандағы елді мекенге өз қылқаламымен саяхат жасайды. Ол бейнелеу өнеріндегі символизм мен концептуализм негіздеріндегі композиция мағынасын код арқылы жаңадан жасап, әлде бір жорамал рухани идеяны визуалды көркем түпнұсқаға айналдыруды көздеді. Ал қылғалам шеберінің әріптесі Ерсайын Жапақтың сөзінше, Алпысбай мырза Қазақтан шыққан табиғаты бөлек таланттардың бірі. Алпысбай Қазығұлов бұл қазақ бейнелеу өнерінде өзінің қолтаңбасы әбден қалыптасқан суретші. 90 жылдардан бері білем Алпысбай. Алғаш кезде ол мына Арбатта сурет салып жүрді ғой. Ол кезде қиын шақ болды ғой 90 жылдарда. Ешкім нан таба алмай, тиын тебен табу қиын болды ғой. Суретшілердің бәрі Арбатта өз еңбектерін сатты. Бірақ енді қазір Алпысбайдың қазір өзі 60-тан асқан, ақыл тоқтатқан уақытта салған суреттері өте әлем таңғалдырып жатыр. Мысалы, оның бірақ сыйлығы бар. Бүкіл әлем таң қалдыратын. Оны Қазақстанда екі ақ адам алды. Біреуі Ерболат Төлепбаев, екінші Алпысбай Қазығұлов. Ол Чехияның алғашқы президенті, Масарик атындағы сыйлықтың лауреаты. Алпысбай Қазығұлов 40 жылдық шығармашылық ғұмырында 8 мыңнан астам туынды жазған дарынды суреткер. Шығармаларының бас кейіпкері аспан мен жерді астастырған ұлан ғайыр кеңістік. Туындылары Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде, еліміздің бас резиденциясы Ақордада, өзге де көркем сурет музейлері мен шетелдердегі дербес коллекциялар қорынан орын алған. Сондай-ақ 2003 жылы Чехияның бірінші президенті Масарик атындағы халықаралық сыйлықтың иегері атанды. Бүгінде Қазығұловты белгілі қылғалам шеберлерінен өзге еліміздің эстрада жұлдыздары да жақын танып, өнеріне тәнті екендіктерін жасырмайды. Алпысбаймен танысып, достасқаныма бір 10 жылдай болып қалды. Ең бірінші осы кісінің суреттеріменен таныстым. Екіншіден, бұл кісіменен жақын араласып кеттім, себебі бір жағынан жасымыз, бір жағынан өнерге деген енді екеуміздің де махаббатымыз бір. Ал енді шығармашылығы ең бірінші өзі қазақтың өмірі, қазақтың көшпенділік өмірі, жаугершілік кезі, романтикалық кезі, қазақтың табиғаты. Сондықтан Алпысбайдың өзінің жеке дара стилі бар, үлгісі бар.
Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, парасат орденінің иегері, суретшілер одағының басқарма мүшесі, Алпысбай Қазығұловтың актуалды, әрі қайталанбас құнды шығармалары, бейнелеу өнері тарихында қалатыны сөзсіз. Отандық сурет өнерінің дамуы мен өркендеуіне 80-ші жылдардан бастап жаңа стилімен өзіндік қолтаңбасымен елеулі үлес қосып келе жатқан суретші еңбегі бүгінде мақтауға ие. Осындай дара суретшінің көрмесінің өтуіне еліміздің еңбек сіңірген қайраткері, белгілі ақын, жазушы, драматург, көптеген жандардың асқақ арманының жүзеге асуына ұйытқы болып жүрген Карина Рашидқызы Сәрсенова қолдау білдірсе керек. Очень недавно, когда мы организовывали предыдущую выставку, Алпысбай Қазығұлов мырзамен сәуір айында өткен көрмесінде ғана таныстым. Ортақ қызығушылығымыз барын бірден түсініп, тіл табысып кеттік. Шынымды айтсам, бұл кісіні осы уақытқа дейін танымайтынмын. Алайда сол өткен шара арқылы өзімен және жеке шығармашылығымен танысқаннан соң ұмытылмас әсерге бөлендім. Сөйтсем, бұрындары Алпысбай мырзаның картиналарын әкем үнемі сатып алып жүрген екен. Мен түрлі көрмелер ұйымдастырғаныммен суретші не болмаса өнертанушы емеспін. Тек шедеврлерді қоюға мүмкіндік беретін алаңды ұсынамын. Бір жағынан өзімде тамаша талантты суретшілердің туындылары арқылы көркем сурет өнерінің қандай түрлері бар екенін үйреніп, ұғынып жүрмін. Ал бүгінгі көрмеде қойылған картиналарға өз бағамды берер болсам, өте тамаша. Маған сондай ұнады. Жарым өнертанушы суретші болғандықтан осы салада менің көзімді ашқан сол адам деп айтсам болады. Қазығұлов мырзаға өте ризамын. Алдағы уақытта біз тағы да екі көрме ұйымдастырамыз деп жоспарлап отырмыз. Біріншісі осы жеке көрме болса, екіншісі Алпысбай мырзаның шеберханасындағы барлық қазақ суретшілерінің картиналары қойылатын көрме. Ол 42 айына жоспарланған. Алпысбай Қазығұловтың қандай туындысын алып қарасақ та терең философиялық ойларға толы. Әрбір шығармасы бейне бір белгісіз сағыныштарға жетелейді. Кескіндеме кеңістігінде қолданатын бояулары айқын, түстерден алшақтап, түпсіз текстікке жол сілтейді. Сондықтан да бүгінгі таңда Қазақстан бейнелеу өнеріне қомақты үлес қосып, суретшілер арасында көш бастап тұрған Алпысбай Қазығұловтың шығармашылығы жоғары деңгейде бағаланып келеді. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз, сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ Хит TV парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Аружан Дінсілямова хедлайнер үшін.